алматы қаржы құқықтық және технологиялық колледжі экономикалық талдау және қаржы есептілігін талдау пәні бойынша арнайы экономикалық пәндер оқытушысы байшұмұов тосжан жанболатовичтің есеп және аудит мамандығының үшінші курс білім алушыларына арналған видео сабақ сабағымыздың тақырыбы қаржылық тұрақтылықты бағалаудың әлемдік тәжірибесі мақсатына тоқталатын болсақ білімділігі кәсіпорынның қаржылық тұрақтылығын талдаудың маңызын білу дамытушылық кәсіпорынның қаржылық тұрақтылығын талдаудың басты бағыттарын үйрену тәрбиелік болашақ маман ретінде кез келген ұйымның қаржылық тұрақтылығын талдаудың әлемдік бағыттарын қарастыру шетелдік тәжірибеде кәсіпорынның қаржылық жағдайын талдауда келесідей өзіндік басым бағыттары көрсетіледі яғни бұл жерде төрт бағыт қарастырылады жеке жеке талдаймыз бірінші бағыт эмпирикалық прагматиктер мектебінің қызметімен байланысты олардың пікірі бойынша басты мәселе кәсіпорынның несиеге қабілеттілігін анықтайтын көрсеткіштер жиынтығын талдау болып табылады бұл бағыттың мақсаты кәсіпорын өзінің қысқа мерзімді міндеттемелерін өтей ала ма жоқ па деген сұраққа жауап беретін индикаторлар жиынын алу болып саналады кәсіпорынның қаржылық жағдайын талдауда бұл аспект маңызды рөл атқарады сондықтан да барлық аналитикалық көрсеткіштер қысқа мерзімді кредиторлық қарыздарының меншікті айналым капиталы және қор қайтарымдылық көрсеткіштерін қолданудың негізінде құрылады жоғарыда аталған мектептің өкілдерінің ұстанымдары корпоративті қаржылық талдаудың дамуында негізгі үлесі қаржылық жағдайын басқарушылық шешімдерін қабылдау үшін қолданылатын көпжақты аналитикалық көрсеткіштерді анықтау бастапқы кезеңде көрсеткіштерді бөлек анықтайтын кейінгі кезде талдауда барлық коэффициенттер тобы қолданылады содан осы топтардың бір бірімен байланыстарын талдай бастады екінші бағыт статистикалық қаржылық талдау мектебі тарапынан анықталған және кәсіпорынның несиеге қабілеттілігінің критерийін өңдеумен байланысты бұл бағыттың негізгі идеясы бухгалтерлік есептің негізінде есептелген аналитикалық коэффициенттерді анықтау пайдалы деп есептейді егер осы коэффициенттерді нормативті көрсеткіштермен салыстыруға болатын мүмкіндік болған жағдайда ә, яғни әрбір анықталған коэффициенттің рейтингтік реті және деңгейінің негізінде балдар қойылады соңында барлық анықталған коэффициенттің балдары қосылып кәсіпорынның қаржылық жағдайын бағалау коэффициентін құрайды үшінші бағыты мультинұсқалық аналитиктер мектебінің қызметімен байланысты ол кәсіпорынның қаржылық жағдайын көрсететін және ағымдағы қызметтің нәтижелілігін жалпы табыс активтердегі қор қайтарымдылығын және тағы да басқа және де қаржылық шаруашылық қызметінің жалпылама көрсеткіштерін авансталған капиталдың тиімділігі сипаттайтын жеке коэффициенттер жиынтығы негізінде қалыптасқан бұл мектептің өкілдерінің ұстанымдарының негізгі міндеті пирамида жүйе көрсеткіштерін құру болып табылады қазіргі кезде көрсеткіштер жиынтығы базасында интегралды көрсеткіштерді құру әдісі кәсіпорынның қаржылық жағдайын бағалауда кең қолданылады бұл бағыт кәсіпорынның қаржылық жағдайын төрт деңгейде бағалауды ұсынады яғни ол қаржылық тұрақтылық төлем қабілеттілігі іскерлік белсенділігі және кірістілігі кәсіпорынның жалпы қаржылық жағдайы мына шкала арқылы бағаланады қолайлы қанағаттанарлық және қолайсыз деп төртінші бағыт банкрот болу ықтималдығын болжауын қарастырады осы бағыттың өкілдерінің ұтанымдарында кәсіпорынның қаржылық тұрақтылығын талдауға ерекше мән беріледі альтман индексі кәсіпорынның экономикалық потенциалын және оның өткен жылдағы жұмысының нәтижесін сипаттайтын көрсеткіштерді анықтайды банкроттықтың ықтималдығын бағалаудың ең жиі қолданылатын әдісі белгілі американ экономисті альтман ұсынған екі модельді әдіс осы модельдердің ішіндегі ең қарапайымы екі факторлы модель болып табылады ол негізгі екі көрсеткішке негізделеді аль Альтман, альтиманның пікірі бойынша банкроттықтың ықтималдығы кәсіпорынның жалпы жабу коэффициенті немесе ағымдағы өтімділік яғни кәсіпорынның активтерінің өтімділігін сипаттайтын коэффициентке және кәсіпорынның қаржылық тұрақтылығын сипаттайтын қаржылық тәуелділік коэффициентіне байланысты болып табылады кәсіпорынның қаржылық жағдайын бағалайтын және талдаудың жоғары сапасын қамтамасыз ету үшін келесі талдау әдісінің негізгі принциптерін қолдану қажет яғни олар талдаудың міндетін және мақсатын қалыптастыру қаржылық көрсеткіштердің нәтижелі жүйесінің оңтайлы нұсқасын таңдау аналитикалық есептеулерді компьютерлік технологияға аударуды қамтамасыз ету мақсатымен көрсеткіштерді есептеу алгоритмін және олардың өзгеруіне әсер ететін факторларды өңдеу және соңғысы талдау нәтижесі бойынша бағалау және қорытынды жасауды абайлау себебі барлық қойылған сұраққа нақты жауап алуға мүмкіндік жоқ әдістердің айырмашылығына қарамастан кәсіпорынның қаржылық жағдайын бағалайтын барлық жоғарыда аталған бағыттардың әдістерінде мына қаржылық көрсеткіштер жүйесі есептеледі есептелуі керек олар төлем қабілеттілігі және өтімділік көрсеткіштері қаржылық тұрақтылық көрсеткіштері іскерлік белсенділік көрсеткіштері тиімділік кіріс көрсеткіштері тәжірибе жүзінде әрбір кәсіпорын өз бетімен көрсеткіштер жүйесін таңдайды кәсіпорынның төлем қабілеттілігі мен төлем өтімділігін бағалау үшін абсолютті және қатысты көрсеткіштер қолданылады абсолютті ол таза айналым капиталының сомасы неғұрлым өтімді активтер мен неғұрлым қысқа мерзімді міндеттемелер арасындағы және тез өткізілетін активтер мен қысқа мерзімді пассивтер арасындағы айырма өткізілуі баяу активтер мен ұзақ мерзімді пассивтер айырмасы өткізілуі қиын активтер мен тұрақты пассивтер айырмасы үйге тапсырма кәсіпорынның қаржылық жағдайы қалай сипатталады кәсіпорынның қаржылық жағдайын бағалаушы көрсеткіштерді қандай топтарға бөлуге болады кәсіпорынның қаржылық жағдайын ықпал етуші қандай негізгі факторлар бар осыларға жауап жазып келу